Әкімдік отырысы тағайындаудан басталды. Көлік министрлігінің бұйрығымен Абылай Қазбаев Солтүстік Қазақстан облысы бойынша көліктік бақылау инспекциясының басшысы болып тағайындалды. Кейін отырыстың алғашқы сұрағы бойынша жылыту маусымына дайындық барысы талқыланды. Биыл екінші жылу электр орталығының жөндеу жұмыстарына 17,6 миллиард теңге қаражат бөлінген. Бұл қаржыға 4 қазандық пен 3 турбоагрегатты күрделі жөндеу және қайта жаңарту, сондай-ақ мұржаны жөндеу жүргізіледі. Жаңа мұржаның құрылысы жүріп жатыр. В целях прохождения отопительного периода қаланы жылумен қамтамасыз ету үшін 2024-2025 жылдардағы жылыту маусымына кірер кезде 5 қазандық агрегаты мен 5 турбо агрегат пайдалануға жеткілікті болады. Қазан айына дейін 10 дана қазандық агрегаттары бойынша жөндеу жұмыстары жүргізілетін болады. Турбо агрегаттары бойынша 5 дана көлемінде жөндеу жүргізілетін болады. Бұл жабдықтың қажетті санына сәйкес келеді. Солтүстік Қазақстан электр тарату компаниясы 402 шақырым электр желісін және 54 қосалқы станцияны жөндеуді және қайта құруды жоспарлап отыр. Көкшетау энерго 1070 шақырым электр желісі мен 186 қосалқы станцияны жөндейді. Ал Петропавл жылу желілері 7 шақырым жылу желілеріне жөндеу және қайта жаңарту жұмыстарын жүргізеді. 2 жылу магистралінің құрылысы да аяқталмақ. Необходимо обеспечить полную готовность. Ағымдағы жылы бұл жобаларды жылыту маусымы басталғанға дейін аяқтау жоспарлануда. Алдағы жылыту маусымына дайындалу үшін қазандықтарды жылу сумен жабдықтау желілерін жөндеу, қазандықтарды ауыстыру, әлеуметтік сала объекттерін күрделі жөндеу мен реконструкциялау қажет. Сондай-ақ көп пәтерлі тұрғын үйлерді дайындау маңызды. Алдағы жылыту маусымына дайындық барысында көмір қоры да қамтамасыз етілуі тиіс. Қазіргі таңда қоймада 156,9 мың тонна көмір қоры бар. Ал халық үшін көмірге деген қажеттілігі 199,3 мың тоннаны құрап отыр. Жылыту маусымына дайындық барысында облыста бюджеттік ұйымдардағы 151 қазандықты ауыстыру жоспарлануда. Ол үшін 1,5 миллиард теңге көлемінде қаражат бөлінген. Облыс әкімі Ғауез Нұрмұхамбетов жауапты мемлекеттік органдарға жоспарланған барлық жұмыстарды мерзімінде аяқтап, алдағы жылу беру маусымының үздіксіз өтуіне толық дайындықты қамтамасыз етуді тапсырды. По итогам рассмотрения данного вопроса Осы мәселелер су басқан аудандарда жылу сумен жабдықтау, кәріз желілеріне техникалық тексеру жүргізуді тапсырамын. Ағымдағы жылдың 15 шілдесіне дейін тұрғын үй коммуналдық шаруашылығы энергетика басқармасына тексеру актілерін ұсыну керек. Аудандар мен Петропавл қаласының әкімдері автономды қазандықтарда, орталық қазандықтарда көмірдің 100% қорын қамтамасыз етсін. 2024 жылдың 1 қыркүйегіне дейін жұмысты толықтай аяқтауды тапсырамын. Отырыс барысында балалардың жазғы сауықтыру демалысына дайындық мәселесі қаралды. Биыл облыс бойынша 1-10 сынып оқушыларының 94%-ын жазғы демалыстың бірнеше түрімен қамту жоспарлануда. Сонымен қатар тасқыннан зардап шеккендердің балаларына жазғы демалыс ұйымдастырылды. Жазғы кезеңде 11 демалыс лагері жұмыс істейтін болады. Маусымның ашылуы 10-15 маусым аралығында жоспарланған. 10 күнге созылатын 5 маусым анықталды. 6145 бала қамтылмақ. Оған қоса су тасқыннан зардап шеккен балалардың жазғы демалысын қамтамасыз ету жұмыстары да ұйымдастырылды. Қазірдің өзінде 106 бала демалысқа жіберілді. Облыс әкімі Ғауез Нұрмұхамбетов жазғы сауықтыру демалысын ұйымдастыруды тапсырды. Аймақ басшысы жазғы лагерлердің маусым басталуына толық дайын болуын қамтамасыз етіп, балалардың қауіпсіздігіне баса назар аударуды тапсырды. нет лагерей сегодня. Бізде Айыртау, Ақжар, Тимирязев, Уәлиханов аудандарында балаларға арналған жазғы сауықтыру лагерлері жоқ. Ғабит Мүсірепов атындағы ауданда бір лагерь апатты жағдайда тұр. Әрине, бұл өкінішті жағдай. Балалар көрші аудандарға барып демалуға мәжбүр. Осы орайда жұмысты күшейту керек. Қазақстан Республикасы үкіметінің қаулысына сәйкес 2025 жылы ұлттық ауыл шаруашылығы санағын өткізу жоспарлануда. Аталмыш санақ ауыл шаруашылығы құрылымының жай күйі туралы ақпарат алуға мүмкіндік бермек. Перепись является... Біздің облыс бойынша бұл ауыл шаруашылығы өндірісімен, ауыл шаруашылығы өнімдерін өңдеу мен сақтаумен айналысатын 1,5 мың заңды тұлға, 5400 шаруа қожалығы, жеке кәсіпкерлері бар. Ауылдық, қалалық жерлерде жері, малы, құсы бар, 117 мың шаруа қожалығы бар және 25 мыңға жуық саяжай. Жалпы алғанда барлығы 150 мың премиум субъекттер санақтан өтуі тиіс. Жиын соңында облыс әкімі Ғауез Нұрмұхамбетов жауапты мемлекеттік органдарға аталмыш мәселелер бойынша барлық жұмыстарды мерзімінде аяқтап, жүйелі жұмыс атқаруды тапсырды. Сондай-ақ республикалық Таза Қазақстан акциясына жауапкершілікпен қарауды атап өтті. Ақнұр Қайырбек, Қазбек Арықбаев, Первый Северный телеарнасы.